Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, саламатсыңдар ма? Осы Астанаға келгендеріңіз құтты болсын. Қай жақтан келіп отырсыз? Сізден бастайық. Енді Алматыдан келіп отырық. Осы қамшы алып тазаруға. А сіз? Мен де Алматыдан. Негіз бәріңіз Алматы шықтыңыз? Бәріңіз Алматыдан келдім. Енді өздеріңіз таныстырып, қалай келдіңіз, қандай жолмен келдіңіз, соны айтып кетсеңіз. Мен 2007 жылы Қыдырәлі ағамыздың Қыдырәлі ағамыздан мөр алып ашылған аққумын. Сүйінбай атамен ашылдым. Ақпарат ананың ордасын ұстаймын. Содан бері мен 13 жыл болды. Осы ата жолдамын. Ата жолдықпын. Халқымызға қызмет істеп жатқан жайым бар. Енді қазіргі кезде көп өзгерістер бар жатыр. Ағамыз қайтыс болды. Бірақ енді өзі жоқ болса да жолы өлген жоқ, жолдың арғарай халық боп баршаны жалғастырып атырмыз. Қазіргі кезде ата жолға жаңа өзгерістер болып атыр. Ел басшымыз айтқандай, рухани жаңғыру дегендей, бізде де ата жолымызда жаңа жаңғыру жолы жүріп атыр. Жаңа тәрбие, жаңа тәрбие, жаңа өзгеріс, жаңа шарттар қойылып. Ата жолдың өзі де жаңарып жатыр ма? Ата жолдың өзі жаңарып жатыр, иә. Ең бірінші тәртіптен, тақуалықпен, бұрынғы ата бабаларымыздың жүріп кеткен жолымен біздер жүріп жатырмыз. Бұрында Қыдырәлі ағаның кезінде бір аққу сұңқар кітап оқымаған, Құран кітапты, халифа Алтайдың кітабын оқымаған енді. Көбісі оқығандар мүмкін бар шығар арасында. Оны білмеймін енді. Көбісі солай болған. Қазір енді ең бірінші Құран, халифа Алтайымыздың Құран кітабын оқып, әйелдерге өздеріне сән, жаңа тән, әйелдердің өздеріне қажетті киімнің қағидасын ұстанып, аяғымызға мәсі киіп, басымызға орамалымызды нық тағып, үстімізге міне қазақи киімдеріміз киіп, етек жеңімізді ұзартып, ең бастысы қолымызға, екі қолымызға білезік тағып, жаңағы жүрісімізді, ойымызды, бойымызды түзетіп жатырмыз. Қанша жыл болды осы жолда жүргеніңізге? 13 жыл болды. Сіз өзіңізді таныстырып кетсеңіз. Маған 2 жыл болды. Мен 2017 жылы апа екеуміз бірге келгенбіз. Ағадан қамшыдан өттік. Алла берсе, екінші жол келіп, бүгін бітті ем-шипам. Жақсы. Алматыдан келдік. Жақсы өзгерістер болып жатыр. Аллаға шүкір, жақсы ем алдық. Бойымыз жеңілдеп, бой өрісіміз тазаланып қалды. Сіз өзіңіз танысып кетсеңіз енді. Мариям, менің атым негізі. Мен Ақтөбеден болам, 2006 жылы. Шерлес екеміз ғой. Екі жылдан бері Алматыда тұрып жатырмын. 2006 жылы Ағылағадан Сарбай ата жаңағы қолдауымен ашылғанмын, мұралығымын. Содан 2 жыл өзім жетекшімнің жаңағы ордасында жетеленіп жүрдім де, намаз оқып жүріп, көп сене қоймадым. Алладан намазбен тілеп аламын деп ойладым. Содан мұғалім болып 23 жыл еңбек еттім. Осы 2 жыл бұрын. Қандай пәннен сабақ бердіңіз? Ой, бейнелеу өнері. Соның ішінде ұлттық өзіміздің қазақтың қолөнері де кіреді. Сурет, кескіндеме, композиция пәндерінен. Жақсы ғой, өнерге жақын жақсы. Сол балалармен жұмыс жасап ұзақ жылдар бойы. Сол 2 жыл бұрын, енді бұрын ағыл кезінде ашылғанда айтқан, осы қасиетті ұстасаңдар, қасиет ұстамасаңдар қасірет кіретін есік бар, шығатын тесік жоқ дегендей. Сол 2 жыл бұрын қатты қысқа түсіп кетіп, ізденіп, сол ағаның видеосын YouTube-тан көріп, ата жолы еді, осы екен ғой деп осы хабарласып, 1 жыл бұрын жаңаша ата жолына келдім. Қазір енді 3-ші қамшыдан өтіп жатырмын. Шүкір, түсініп жатырмыз тақуалық не екен, нағыз ата бабаларының жолын, қағидасын енді түсініп, енді біліп, Алланы енді шын танығандай болып жатырмыз да. Сол жолдың дұрыс екенін біліп барып. Сіз таныстырып кетсеңіз. Енді мен де бір Алланың пендесімін. Мен бұрын ағуға, мына ата жолына деген ол жолға бармағанмын. Бірақ бәленбай жыл ауырып жүрген. Сонан кейін енді енді бұл жерде сіз ақу емес. Ақу емеспін. Пенде дейді, бұл кісілердің тілінде пенде деп аталынады екен. Енді Алланың бір құлымын ғой, менде бір. Сөйтіп бәлемі көп жылдар ауырды мен. Басым ауырды, асқазаным ауырды, сөйтпеді ауырмайтын жер жоқ.
енді Айболат, сізге бір рахмет бірінші айтып кеткім келеді, осы жолға келгеніме, өзімді өзі танымағаныма, ата жолын танымағаныма, осы сіздің үйтіп те шығарған нелеріңіз. Содан көріп келіп отыр. Иә, соны көп тыңдай, сөйтіп өзіме жағып, сізде өзіңіздің неңіз айтқанды айтасыз ғой, бауырым бір екі баласы кеткен еді, соны мен мешіттен барып іздедім, имамдардан сұрадым, намазда сұрадым деп, сол сияқты менде де төрт бірдей бауырым кеткен болған бірнәрсе бірі. Соны мен де сол тақуалықты ұстанып, енді алланың жолы, мұсылман әйелі қалай болу керек деген сияқты, соның бәрін ұстанып, киініп, намазға да тұрып, сол не істеу керек, соның бәрін жасадық енді. Бірақ ол жақта сізге айтылмайды. Мынау енді маңдайға жазылған, пешенеге жазылған деп айтылады, а бірақ ол түбірдегі қайдан келеді, оны болдырмаудың жолы бар ма дегендер жоқ та? Жоқ. Сол кезде енді сіздің осы жүкке шығарғаныңызға сонша разымын. Алла сіздің еңбегіңізге нұрын шашсын, разы болсын сізге. Ата екеуіңізге. Сөйтіп осы жол осын тыңлап, сонымен атаға хабарласып, түн ортасы болып кеткен ғой. Атаға бір нететінім, разы болатыным. Осы түн ортасы болса да, сонша бір пендені звондап нетіп хабарласып тұрғанына бәріне уағында жауап беріп отырады. Сіздің жолыңыз уланып кеткен. Өйткені көбін телефонын көтермей қояды. Жоқ, мен немен жаздым. Түн сағат бірге кетіп қалған. Сонан кейін тыңлап отырып, сонан кейін ол кісіге нетіп шықтым. Ол кісі маған не берді, жауап берді. Ей, жаңағы Құран хатын жасап, сонымен сырқат беліңізді алыңыз деп. Бұл бейсенбіден жұмаға ауысқан түн болатын. Сонан кейін мен онда ертеңгісін салам деп ертең 21 теңгені төлеп, сонымен чекті көрсеткізіп жаңағы. Сонан кейін жаңағы не дейді ғой, үш жет ата дейді ғой, өз жағың, нағашы жағың, қайын жұрт жағың, сол жағын тізім жазып жібердім. И бір үш күннен кейін жаңағы сырғат белгі келді. Сол бойынша енді сол бәрін орындап, ең артында айтылады ғой, осындай дүре, осындай қамшы алыну керек деп. Сол бойынша келіп отырмын. Енді Аллағаның да бір шүгір тәуба дейді ғой. Алла тағала айтады ғой, мен сендерге соншама жақсылық жасаймын, сендердің шүкірлерің жоқ деп. Мыңда бір шүкір, мыңда бір тәуба. Осы жолға келіп отырғаныма көзім ашылып, қайдан келіп, қайда бара жатқанымды осы жерде түсіндім ғой. Өзім сансырып кетсеңіз. Енді сенде ағаны сізді YouTube-тан көп көріп, сосын ағаға хабарласып, садақаға ақша аударып, ақпарат алып, ол ағаның айтқанын бәрін бұлжытпай орындадым. Америкадан басына барып, суға түстім ол жерге. Енді мына қамшыны ием алып атқан, бірінші рет енді пендем ғой, бірінші рет қамшы алатын. Ақ қой емес. Жоқ, өзіңіз ауырып кетіңіз ғой? Ауырдым, бастан ауырдым. Аяғым жүргізбеді, дүзелерім қақсап, аяқтарым жүргізбей кәдімгідей ауырып жүрдім. Сол Америкадан суынан бес атаға барып тазаланып, жау киім киіп, сезіндім жақсы болып отыр. Дәрі ішпей жүрмін қазір. Енді қамшыға келіп, бірінші қамшыдан енді сезініп жүрмін кәдімгідей жақсы. Қандай әсер аласыз? Енді қолымызды Құранға қойған кезде ана бәле денеде жүгіреді екен ары бері кәдімгідей. Құран ұстап оқыған кезде, сүрелерді оқыған кезде анау қанға кетіп қалған қан біз жалауғанын сезініп отырмын. Енді Құранға қол қойған кезде ана бәлелер тығыла бастайды, қамшының алдында әсіресе ары бері жүгіріп денеде кәдімгідей тығылады. Сол қамшы сол жерге тигенде сол жерде өледі ана бәлелер. Сеземіз, иә. Енді Құран, енді дүре қылыш алдық, енді қылыш алып жатырмыз. Сол кезде Құранға қойғанда тығылатын жерді сезіп отырамыз денеде ары бері жүгіріп, тамырлардан ұстайды екен, ана жерден енді қамшы тиген жерде сүйсініп отырамыз, ана жерге тисе екен, мына жерге тисе екен деп отырамыз. Сол қамшы өзі жүгіріп көрсетіп отырады қай жерге тигенін. Сол жақсы тазаланып жатырмыз. Енді негізі ата жолын түсінбейтін адамдар қазір отырып, мынар жиналып алған жаңа әңгіме айтады ғой, жаңа садақа туралы әңгіме айтып кеттік жаңа. Қаншадан салып жатырсыз, соны айтып кетсең, өткені көбі түсінбейді да, қаншадан садақа беріп жатырсыз? Өздерің біледі, өздері 200 теңгеден, 500 теңгеден, мен 2000 теңге салдым, өзіме күйеуіме ақпарат алдым. Денсаулығымызды көріп, қай жерде немене болып жатырсыз, қай жерден ұстап жатыр бізді деп.
Негізі мына құрбан шалғанда 21 мың төлейді ғой, да? Соны айтып кетсеңіз. Бір уақыт қана ол 21 мың теңге. Енді ол деген құрбандық қол, соны құндап кетсеңіз. Ол құрбандық ол, бұл жер көкпен жер байланысып тұр дегеннен кейін бұл жерде қал болады да. Сол бір рет 21-ыңызды төлеп, соны сырқат белгіңізді алып, сонан кейін ары қарай сол сырқат белгіден не істеу керек, не істеу керек соны жасайды екенсіз. Түсінген соны толық жасайсыз. Сонымен біртін-біртін өзіңіздің денеңіздегі жеңілдікті сезінеді екенсіз. Сол жерде ал жаңа садақа деген ол күнделікті біздің емге келгендегі садақа, ол әркім өзінің жағдайына, өзінің ниетінде қанша бергісі келеді сол ғой. Құранның өзінде де жазулы, оң қолын берген садақаны сол қолын білмесін деген. Сонда біз оң қолын мынандай салдым деп оны не қыламыз? Әркім өзі біледі ол. Тиін сала ма, жоқ ол не біле ме, жоқ әкеліп түйе бере ме? Әжей сұрап отқан себебім өткен деген көбі жаңағы ата жолда көп ақша істеп кетті деген сияқты әңгіме айтады ғой. Бұл жерде ата тек бір ақша жинайын деп отырған адам емес, ол кісі ақша керек деп отырған адам емес, ақша берші маған деп отырған адам емес. Ол кісі деген даже ана кітаптың өзін айтып отыр ғой, мынаны шығаратын адам болса болды, өзінің атына жазса да жаза берсін, кітап шықса болды, ел таныса болды деп отыр ғой. Садақа бергенде біз садақа беріп құтыламыз ғой бәледен. Садақа бергенде адамның бәлелігі кетеді. Ол көп түсінбейді енді. Атам қазақ беріп келе жатқан садақа ғой ол. Тамақ садақа, біреуге көмек, біреуге жымиып қарасаң да оның өзі де садақа деп айтылады. Ол біздің мына ата жолында емес, ол жаңа мешітте жүргендердің өзінде де барлығы айтады. Енді деген мына кітап шығып жатыр Өрлеу. Осы кітап туралы бір пікірлеріңіз айтып кетсеңіз. Оқыдыңыз ба, алып жатсыз ба? Оқып жатырмыз. Қалай болсын, құтты болсын. Мен енді басы жаңағы халқыма әсіресе аққу сұңқарларға бір айтайын деп едім. Әркім өзінің қасиетін қадірін білсін, жаңағышы бағалай білсін деп бұғып қалмаңыздар халыққа. Енді біздер де бір былай айтқанда өзімізді көрсетейік деп сіздердің алдарыңызға шығып тұрған жоқпыз. Осы бәріміз қиналғаннан кейін, қыспақтан кейін, мысалға мен ол баста жаңа айтып кетейін дегенім, 2017 жылы Астанаға бірінші рет келгенбіз, құрбымыз екенбіз. Аға сонда осы қамшымен қалай емделеді, не үшін емделеді, оның қандай пайдасы бар, соны білуге. Сол кезде біз бірінші рет ем алғанда енді бір әсері керемет болды. Әрине үстімізде, денемізде өзгерістер болды, бірақ мына мен не бұл қалай өмір сүріп жатырмын, мына қыспақ қой, қиналғанда адам жүгіреді ғой, мысалға адам больницаға жүгіреді. Ал мен мынау жол деген бір жатқан байлық, қамшымен келіп осы ордада жатып жаңағы әсерін алып денеңнің өзгергенін, мына жаныңды өзің тани бастайсың, қасиетіңнің бағасын біле бастайсың. Бірақ оның кейін ағаның тағы да артынан қуып жүріп деп айтсам болады, үш рет қызылордаға бардым, қасыма тағы аққу сұңқарларды ертіп апардым. Ол жерде кейбір кісілер көнді, кейбір кісілер көнбеді, біреулер ұнатты, біреулер ұнатпады, біреулер түсінді, біреу түсінбеді, сынып кеткендері болды. Енді оны мен енді оны, ол адамдар өздері біледі. Бірақ мына келіп отырғаным Астанаға бесінші рет. Бұл мен өзімнің жаным тани бастадым, мен не үшін жаратылғанымды. Осы ағаның арқасында жаңағы Құран кітапты оқи бастадым. Өйткені біздер әсіресе аққу сұңқарлар кітап оқымайды. Дәрет ұстап жүрсе болды дейді. Дәрет ұстап жүрсе болды дейді, намазды оқиды, оның өзін оқыған оқымайтындар бар. Ал бұнда қағида бар, шарт бар. Мына кітап туралы айтайын деп, кітап деген жатқан бұлақ, ағып жатқан бұлақ. Бұл жерде әркімге өзінің керекті нәрсесін тауып алады. Жазылған баяғыда Абай Шәкәрімнің атамын кітаптарын оқығанда жазылады ғой, мынау маған үшін жазылған сөз екен дейміз ғой. Бұл жерде бұл зікір, осымен біздер ем түседі екен бізге. Біз мән беріп оқыңыздар, халқым мән беріп оқыңыздар, әрге айсыңыз осы кітаптан өсіп өніп ем түседі сіздерге. Осы кітаптар ары қарай жалғассын. Ал енді қамшының құдіреті деген ол бір ерекше, оны айтып берсе болады енді. Одан түскен ем ешқандай ана шетелге барып емделудің қажеті жоқ, пәленбай мың ақшаны шығарып. Оданша осы жерде ең бірінші біздің халқымызға дарып атқан бұл байлық Тоқберген ағамыздың арқасында келіп жатқан. Бірақ бұны халық түсінбей жатыр, біреу мақтап жатыр, біреу даттап жатыр. Енді осы жолға көбінесе аққу сұңқарлар келсе екен деп тілейміз. Кезінде жүрді ғой Қыдырәлі ағамыздың қасында. Сол кісілер оянса, ақпарат Құран, міне Құраннан ақпарат алады, бата алады. Құранның үніне жалғасу, батаның үнін түсіну деген бұл жерде жаңадан келген, енді жаңа емес ол, бұрында да болған нәрсе, бірақ соны терең меңгеру. Жаңартып келіп жатыр ғой. Иә, жаңартып келіп. Қазір заманауи түрде келіп жатыр. Иә, сондай жағдай. Енді соған қатты көңіл бөліңіздер. Көп адамдар, мына сұхбаттасу топ бар, тылсым топ бар, жаңа пікірлестерін айтып жатыр, жақсылық жаршылары бар.
жаңа көп айтып отыр. Бәріміз қиналып жүрміз, бәріміз де қыспақ, бәріміз денсаулықтан қиналып жүрміз. Мен өз басым қиналғанда Қызылордадағы жаңа Алтын апам айтты. Не істеймін Алтын апа, мен қиналып жүрмін, баратын жерім жоқ. Больницаның бәріне бардым, санаторийдің бәріне бардым. Не істеймін дегенде сонда Алтын апа осы кісіні айтты маған. Мен бірден құрбымды алып, осыдан 2 жыл бұрын келіп кеткен. Бірақ өкінбеймін, барған сайын жаңарып, барған сайын оянып, өмірге деген құштарлығым болып, халқыма бір қызмет етсем, бір күн болса да бір аз болса бір жақсылық істесем екен деймін. Жақсы із қалса екен деп өзім сондай тілеймін. Енді мен өзім жаңағы немді айтып кетейін, сезімді қамшылаған бірінші. Сонда аян берді, қамшылағаннан кейін бір күннен кейін денем шашылып кеткен екен. 12 мүшем шашылып жатыр да, бір ақ жан жаңа мүшелерін жинап жатыр да өзіне. Сол сияқты бұл қамшыда жаңағы адам жандандырады ғой деймін да. Қалай ойлайсыз, өзіңіз әсеріңіз сонда айтып кетсеңіз, кім айтады жаңағы қамшыдан кейін жаңағы денедегі мүшелер босай ма, бір әсер болады? Енді адам жынмен жаннан жаратылған дейді ғой. Сонда жаңағы жынымыз біздің мықты болып тұр, перілігіміз мықты болып тұрады. Оны ешкім мойындамайды, ұрсыса кетеміз. Ер адамды біз сыйламаймыз. Енді көбінесе ше қатын қалаш деп айтсам болады. Оның бірі өзім бала шағам бар, осы отырған бірге ерікпеген кісілер бар. Бірақ соны жаңағы мойындағанға біздің мына пендешілігіміз, көкірегіміз жібермейді. Сол намыстанып өзімше, ол бекершілік екен. Негізінде соның бойдағы денеміз толған құрт екен. Соның бәрі у екен. Мына алақанда әйелдің алақанының бәрі толған у екен. Соның бәрін күйдіреді екен қамшымен. Соның кейін денеңіз босайды. Бір жанның рахатын қамшы қандай ауыр десе де, баптау керек сияқты да, қамшыдан кейін далаға салқында шықпау керек, жаңағы үстерің кіші. Әрине, ол тамақтарыңды ішіңдер, жатқан жерлерің жайлы болсын. Құран кітаптарыңды оқыңдар, ұйықтаңдар дейді аға. Зікірге қатысып жатырмыз. Онда да ем шипа жүріп жатыр. Ал енді деген өздеріңіз түсінікті, өздеріңіз жаңа тәніңізде, жаныңызда өзгерістер түсінікті. Ал жанұяңызда қандай өзгерістер болады? Енді ол үйдегі өзіміздің отбасымызда айтамыз. Отбасымызда ол былай аға айтқанда үйде соғыс басталып кетеді. Біздің таққан орамалымызды ұнатпайды. Біздің жүрісімізді біз бөлек тамақ ішуіміз керек. Ыдысымыз бөлек болу керек. Әрі соған бейімделу керек, соған беріліп, жанұяны бірден барып бас салып, сен осыны істесе десең, оған олар көне қонбайды. Мысалы, ер азаматтар бар, осы жерде кісілер бар, келіндеріміз бар, қыздарымыз бар, көне қонбайды. Бірақ жаймен, енді ниеті бар адамға болады екен. Ниеті бар адам өз орындалып жатыр. Құран хатым туралы айтып кетейін дегенім, жаңа 21 мың теңге халықтың көп сұрақтары. Бұл 21 мың теңгелеріңізді салғанда жеті ата, жеті нағашы, жеті қайын жұрт аталарыңызды жазасыздар ғой. Сонда біз өзіміздің жеті атамызға жалғанады екенбіз. Бұның бір құдіреті. Сол 21 мың теңгелеріңізді санамаңыздар, халық ағайындар. Ол 21 мың теңгеге сіздерге қанша байлық кіреді, сіздердің жаңа тылсыммен байланыстырады. Жеті атам өзіңіздің жеті, әркім өзінің жеті атасының әруағына жалғанады екен. Оны да білмейді кейбір кісілер. Жалғану деген ол қандай дейді, тылсымның құпиясы көп қой. Соны жалған, ол кісілер ол жақта риза болса, біздің бұл жақта өмірлік тірлігіміз түзеледі екен. Менің өзім түсінгенім енді, мына келіп отырған кісілерде ше, ол солай екен деп жаңа сұрақтар күнде туындайды. Бұл енді расымен де ағамыздың жазып жатқан неше жылғы кітабының ішінде бұл байлықтың бәрі бар түсінген адамға. Енді жаңа талай топтың ішінде күрделі сұрақтар қойып жатыр, бір бірімізге көмектесіп жатырмыз. Бір жерде бір қатаң сөздер айтылып қалса, оған да ренжімеңіздер. Біз халық болып бір бірімізді іздеп жатырмыз. Қорытынды сөзін ылғи ағамыз айтады ғой. Жақсы, амандық болсын, алған қамшыңыз ем болсын, қабыл болсын, жақсылық болсын. Сізге де алла разы болсын.